Сәлеметсіздерме, студенттер! Бүгін бізде Қазақстан тарихы пәні. Ендеше, сабақты бастамас бұрын, экранда көрсетілген суреттерге назар аударыңыздар. Сіздер бұл суретті көре отырып, сізге қандай ой келді? Бүгінгі сабақтың тақырыбын қалай атауға болады? Мына келесі суреттерді көрсеңіздер болады. Сабақтың тақырыбы қалай аталуы мүмкін? Ойланыңыздаршы, студенттер! Ендеше сабақтың тақырыбы. Әлемдік мәдениеттің дамуына Орталық Азия халықтарының қосқан үлесі. Оқу мақсаты Орталық Азия халықтарының рухани мәдениеті мен материалдық мәдениет саласындағы жетістіктерін талдау арқылы адамзаттың дамуына қосқан үлесін қорытындылау. Бүгінгі сабақтың бағалау критерийлеріне назар аударыңыздар. Зерттеу сұрақтары: Орталық Азия халықтарының мәдениетінің өзгешелігі неде? Орталық Азия халықтарының мәдениеті неліктен әлемдік мәдениеттің дамуында ерекше орын алды? Бағалау парағына назар аударыңыздар. Студенттер, сіздерге бүгін 3 тапсырма беріледі, және сол тапсырмаларға сай дескрипторлар беріледі. Әр дескрипторға сай балдар бар. Яғни төменде көрсетілген бағалау шкаласына қарай отырып, бүгінгі сабақта қандай бал ала алатындықтарыңызды білесіздер. Әлемдік мәдениеттің дамуына Орталық Азия халықтарының қосқан үлесі. Біз, студенттер, мәдениет деген кезде екіге бөліп қарастырамыз, материалдық мәдениет және рухани мәдениет. Материалдық мәдениетке не жатады? Материалдық мәдениетке Орталық Азия халықтарының тұрғын үйлері, киім үлгілері, қару-жарақтарын жатқызуымызға болады. Ендеше осылардың әрқайсысына жеке тоқталайық. Андрондық әскери арбалар. Қола дәуірінің негізгі көлік құралы әскери арба болды. Ең алғашқы екі доңғалақты әскери арба сынтасты құрымнан табылды. Оның негізі терме қапталып, ұзын білікке бекітілген ағаш шақтау болды. Арба берік болу үшін білікті арбаның артына қарай орналастырған. Арба ағаш бөлшектерден қайың қабығынан жасалынып, шанағының арты ашық болды. Арбаға жегілген аттар тізгіннен немесе ұзын қамшының көмегімен басқарылған екен. Келесі материалдық мәдениет Арқайым қаласы. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші мыңжылдықтың соңы мен 2-ші мыңжылдықтың басында Ұлы Даланың оңтүстік жайық солтүстік Қазақстан аймақтарында нақты жоспармен тұрғызылған бірнеше бекініс қалалары мен қоныстары пайда болды. Осылардың ішіндегі жақсы сақталғаны топырақ пен бөренеден жарып тұрғызылған екі бекініс дуалы бар Арқайым қаласы болды. Қаланың орталығында алаң орналасып, онда көшелер түйседі. Қорған қабырғаларында 4 бағытқа қараған 4 қақпа болған екен. Сонымен қатар, сақтардың қаруларын айтпасқа болмас, садақ пен жебелер. Сақтардың негізгі қаруы скиф үлгісіндегі садақ болды. Көлемі шағын М әрпіне ұқсайды. Қысқа жебелердің ұштары қоладан жасалды. Жебеге қызыл және қара бояулар жағылды. Садақ және жебе арнайы қорамсаққа салынып, белге тағылды. Сақтардың басқа қарулары қысқа сапты сүңгі, найза, балталар түгелдей темірден жасалды. Материалдық мәдениеттің келесі үлгісі пазырақ кілемдерге назар аударыңыздар. Пазырақ кілем әлемдегі түкті кілемдердің алғашқылары. Ол Алтайдағы пазырақ қорғандарының бірінде мәңгілік тонның арасында жақсы сақталған. Пазырақ кілем 4 бұрыш пішінді, орта тұсы 5 қатар жиектемемен көмкерілген. Кілем геометриялық өрнектермен безендіріліп, грифон, бұғылар, салт аттылар мен гүл бейнелері салынды. Ол тұтастай жүннен даярланған және ағаш түсімен, ашық түсімен ерекшеленеді. Пазырақ кілем ертедегі көшпелілерде кілем тоқу өнері жақсы деңгейде сақталғандығын көрсетеді. Сонымен қатар, әйелдер киімі мен ерлер киіміне назар аударыңыздар. Салт атты әйелдің киімі 3 қызыл жолақпен тоқылған, ұзын әрі кең белдемшеден тұрды. Белдемшені жүннен жасалған қызғылт сары түсті, шашақты белбеумен буды. Кеудесінің жеңі ұзын, мойын түсі дөңгелене ойылған және қызыл баулы шілтермен әсемделген жеңіл көйлек киді. Ұзын жеңді сырт киімі сұрдың терісімен тігіліп, кейбір жері қара құлынның терісімен безендірілген екен. Ал ерлер киімі жеңі ұзын, белден төмен түсетін кең жиде мен балақ жағы тарлау киген шалбар киген екен. Жиденің сыртынан ұзын түймесіз шекпен киді, оны көбінесе желбегей жамылды.
аяғына теріден табан орнатылған киіз етіктер киген екен. Сонымен қатар киіз үй туралы айтпасқа болмаз. Еуразия көшпелерінің ұлы туындысы ол киіз үй. Киіз үй біздің заманымыздың бірінші мыңжылдығының бірінші жартысына тиесі болғанымен, оның бабайы одан бұрын пайда болған еді. Киіз үйдің жиналмалы болуы көшіп-қону кезінде өте ыңғайлы болды. Түркілер мен моңғолдардың киіз үйлерінің негізі Андронов кезеңіндегі баспаналардан бастау алады. Осымен материалдық мәдениетімізді аяқтай келе рухани мәдениетімізге тоқталайық. Рухани мәдениетке не жатады? Яғни, Орталық Азия халықтарының әлемдік рухани мәдениетіне қосқан үлесі, олардың наным сенімдері, әдет-ғұрыптары, білімі, салт-дәстүрі, өнері жатады екен. Осылардың біріншісіне тоқталайық. Күн құдіретіне табыну. Авестаның ежелгі бөлімдерінде Андронов тайпаларының аңыздары мен олар табынған құдайлар туралы айтылады. Ең бастысы құдіретті күн бейнелі құдай болды. Ол достық пен махаббаттың үлгісі ретінде сипатталып, әділ сот деп есептелді. Келісім кепілі мен сенім сақтаушысы саналды. Жетісудағы тамғалы петроглифтері күнге табынудың кең таралғандығының айғағы десек болады. Сонымен қатар отқа табынуды айта кетейік. Андрондықтар дәуірінің соңы мен сақ заманында Далай тайпаларында отқа табыну болған туралы деректер жиі кездеседі. Жетісу сақтарында кездесетін қоладан жасалған құрбандық шалуға, еш шығаруға арналған бұйымдар отпен байланысты ғұрыптық заттар болып табылады. Жерлеу құрылысы мен мәйітті өртеу де отқа табыну мен байланысты салттар болды. Мәйітті отқа өртеп, оның күлі мен заттарын тас жәшікке салып жерлеген екен. О дүние туралы түсінігі. Далалық көшпелілер мен жартылай көшпелілерде бабаларға табыну ерекше орын алды. Олар өлгендердің рухына табынып, өздерін қорғайды деп сенді, ал қорымын қасиетті деп санады. Андрондықтар мен оларға жақын мәдениеттің күрделі жерлеу салттары олардың о дүниеге ерекше мән беретіндігін білдіреді. Жерлеу салттарын жер ана құрсағына қайтадан оралу түсінігімен байланыстырған екен. Ал аң стиліндегі саб өнерін айта кетейін. Аң стиліндегі бұйымдар археологиялық мәдениеттің ертедегі сақ скиф көшпелі қауымына тиесілі екендігін көрсетеді. Аң стилі шеберлерінің жануарларды бейнелеу андрондықтардағы секілді тотемдік табынуды білдіреді. Көбінесе құдіретті саналатын жануарлар, жыртқыш аңдар, құстар мен аңыз кейіпкерлері мысалы грифондар бейнеленді. Жануарларды салу үшін көбінесе түрлі материалдарды қолданды. Бірінші кезекте алтынды қолданған екен. Ендеше бүгінгі сабағымызды түсінген болсаңыздар, тапсырмаларға көшейік. Тапсырма мәтінмен жұмыс. Бірінші қадам Орталық Азия халықтарының материалдық және рухани мәдениетінің жетістіктері туралы алғашқы білімдерін көрсету. Схемаға қарай отырып, материалдық және рухани мәдениеттерді жазып шығыңыздар. Екінші тапсырма Орталық Азия халықтарының материалдық және рухани мәдениетінің жетістіктерін анықтап, салалар бойынша жіктеңіздер. Яғни, түсіну және қолдану Орта Азия халықтарының материалдық және рухани мәдени жетістіктерін анықтап, оның ерекшеліктерін түсінесіздер. Сабақтың дескрипторы тақырыпқа сәйкес ұғымдармен материалдық және рухани мәдени жетістіктерін анықтау, олардың мағынасы мен ерекшеліктерін сипаттау кем дегенде үшеуі. Материалдық және рухани мәдениеттің жетістіктерінің маңыздылығын фактілер арқылы түсіндіру кем дегенде үш мысал келтірулеріңіз қажет. Екінші тапсырма – талдау және жинақтау. Зерттеу сұрағы Орталық Азия халықтарының материалдық мәдениетінің өзгешелігі неде? Орталық Азия халықтарының рухани мәдениеті неліктен әлемдік мәдениеттің дамуына ерекше орын алады деген сұрақтарды зерттейсіздер. Келесі көрсетілген үлгіге сай Орталық Азия халықтарының материалдық мәдениетінің ерекшеліктері дей отырып, сол ерекшеліктерін келтіріп жазасыздар. Көп нүктенің орнын толтыруларыңыз қажет. Келесі тапсырма – Үшінші тапсырма шығармашылық жұмыс. Орталық Азия халықтарының мәдени жетістіктерінің адамзаттың дамуына қосқан үлесін бағалау тақырыбында эссе жазыңыздар. Дескриптор жауап құрылымын сауатты жүйелі құра алады, дәйектен дәлелдемені тұжырым ұсына алады. Келесі рефлексия өзін өзі бағалау. Бүгінгі сабақта сіздер не түсінгендіктеріңізді осы кері байланыс арқылы көрсетесіздер. Мен барлығын түсіндім.
осы тапсырмаларда осы нәрселерді орындадым. Немесе мен орташа түсіндім, тапсырмаларды орындауда мынадай қиындықтар болды. Немесе еш нәрсе түсінбедім, тапсырмаларды орындауда мынадай қиындықтар болды деп өз мысалдарыңызды келтірулеріңіз қажет. Құрметті студенттер, бүгінгі сабағымыз түсінікті болған болса, сіздерге назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.